8-ші Наурыз гүл-көктемнің қанат қақты мерекесі. Бұл күні барша нәзік жандылар қауымы күйбең тірліктен бір сәт серпіледі, ыстық ықыласпен сый-құрметке бөленеді. Құшақтары гүлге толып, ер-азаматтар тарапынан жасалған барлық сыйды қуана қабылдайды. Осындай қошеметке Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының әйелдер қауымы да лайық деп танылыпты. 8-ші мартта аман-есен жүре беріңіздер. Жұмыстарыңызға үлкен табыс тілейміз. Партияның жұмысына белсене атсалыса беріңіздер. Шаршамаңыздар, ауырмаңыздар. Көшбасшы партияның біздегі филиал төрағасының орынбасары айтқан жүрек жарды лебіз бұл. Асқар Амантайұлы өздеріндегі аруларды құттықтауды бүгінде үйгі дәстүрге айналдырған. Себебі мұндағы тірліктердің ілгерілеуіне сүбелі үлес қосып жүр аяулы жандар. Ләззат Құдайбергенова бас есепші мұндай еңбек етіп жүргеніне 8 жыл болыпты. Ұжымды қатты қастерлеймін, себебі біздің бұл шаңырақ ынтымақтан ірге қалап бірліктен уық шаншыған. Қайыстың болса да басы қасында жүреміз, сонысымен ұнайды маған әріптестерім дегенді жеткізді. Жақсы жемістер көріп жатырмыз осы жұмыстан. Ешқандай жаманшылық көрген жоқпыз. Осы Наурыз мерекесінде мынау әр жылы басшыларымыз осы коллективіміз құттықтайды. Наурыз мерекесі өте ең жақсы мереке ғой, құлпырып, уже қыз келіншектерді құлпыра бастайды сол кезде, әдемі болып, гүлдер көбейеді. Рахмет мына басшыларымызға осылай құттықтап, сіздер шақыртып, осылай құттықтау жасап жатырғанына. Ал Лола Кенжееваның мұнда жұмыс істеп жүргеніне 6 жылға жуықтапты, өзі сектор меңгерушісі. Ол да басшылары жасаған сый-сияпаттан құралақан қалмады. Рахмет. Мейрам құтты бола берсін. Гүлде құлқырып жүре беріңіздер. Жалпы Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының Түркістан қалалық филиалындағы нәзік жандылар саны екеу. Әйел ана жүрген жерде әрқашан көктемнің лебі есіп тұрады. Бұл азаматшалардың біздің арамызда алар орны ерекше. Ауызбіршілікпен ынтымақтың ұйытқысы осы. Ұжымындағы аяулы аналарды лайықты сый-құрметке бөлеген Асқар Сәрсенбаев ағынан ақтарыла осылай деді. Алия Ортаева, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан.